Қазақстандағы ұлтаралық және конфессияаралық татулық әлемдегі ең озық тәжірибенің бірі. Сондықтан ол көптеген мемлекеттерге, соның ішінде көршіміз Ресейге де үлгі болып отыр. Мәскеу қаласында посткеңестік аймақтардағы этносаралық қатынасты талқылауға арналған дөңгелек үстел өтті. Жиынға Қазақстан халқы ассамблеясының өкілдері, Ресей халықтарының ассамблея басшылығы және түрлі ғылыми орталықтар мен қоғамдық ұйым қызметкерлері қатысты. Сарапшылар көп ұлтты қоғам бар Қазақстан мен Ресейдегі жағдайдың ұқсас екенін айтып, ұлттық саясат жүргізуде қазақ елінің бір табан алда екеніне тоқталды. Ассамблея народа Казахстана, она сегодня является... Қазақстан халқы ассамблеясының жұмысын біз үлгі тұтамыз. Себебі Ресей халықтарының ассамблеясы қазақстандық тәжірибенің негізінде сіздерден кейін құрылған. Сондықтан біз әлі де көптеген жылдар бойы ұлтаралық татулықтың қазақстандық үлгісін зерттеп, жақсы жақтарын өзімізге алып отырамыз. Себебі Қазақстандағы ұлт пен ұлыстың ауыз бірлігінің арқасында елдеріңіз гүлденіп, тұрақты дамып жатқанын көріп отырмыз. Язык. Қазақстанда барлығымыз өзімізді бір елдің азаматтары болып сезінеміз. Сонымен де өз тарихи түптерімізді, ұлттық ерекшеліктерімізді және тілімізді ұмытпауға тырысамыз. Жалпы әлемдік тарихта соңғы уақытқа дейін ұлттық мәселесін тек екі жолмен шешуге мүмкін болатын. Еуропа елдерінде кең тараған мультикультурализм тәжірибесі секілді барлық этностар бір қазан ішінде қайнайтын. Немесе елдің атауын берген ұлтқа басымдылық берілетін. Қазақстан болса өз көп ұлтты халқын белгілі үлгілерге тықпай ерекше үлгісін қалыптастырды. Осымен ұлттардың алуан тірлігі жойылмай, керісінше көп ұлттық Қазақстан халқы бірлестігінің рухани негізіне айналды. Қазақстанда өзге ұлтқа төзіммен қараудың ерекше мәдениеті қалыптасқан. Сондықтан мамандар ұлтаралық татулықтың бірегей қазақстандық үлгісін Еуразиялық одақтағы өзге елдерге экспорттауға жеттеген ұсыныс білдірді. Проблема межэтнических отношений. Этносаралық қарым-қатынас деген жалпы күрделі мәселе, сондықтан қоғамда үнемі түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, қауіптің алдын алып отыруға жет. Бұл тұрғыда Қазақстан тарапы ұлттық саясатты өте сәтті жүргізіп отыр. Қазақстанда барлық ұлттар бір жеңнен қол, бір жағадан бас шығарып елді дамыту деген ортақ идея төңірегіне топтасқан. Мұндай бір тұтас қоғамның алмайтын асуы болмайды. Ресейлік мамандар бірауыздан Қазақстандағы экономикалық өсім мен қол жеткен жетістіктердің барлығы ең алдымен елдегі ұлт пен ұлыстың айрандай ұйыған татулығы мен халқының ауыз біршілігінің арқасында болды дейді. Әли Әшім, Нұртас Сұлтанұлы, Айнагүл Серікқызы, Қазақстан ұлттық арнасы, Мәскеуден.